النبي صلى الله عليه وسلم يحب الاسم الحسن والفعل الحسن. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem жақсы есімдерді жақсы көретін және жақсылыққа жоруды жақсы көретін. واسم النبي صلى الله عليه وسلم هو محمد. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem وأحمد. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nің есімдері ол Muhammed және Ahmed. يعني يحمد أهل السماوات ويحمد أهل الأرض. Оны аспанның көктің тұрғындары және жердің тұрғындары мақтайды. وهو أفضل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Және ол пайғамбарлардың және елшілердің ең жақсысы. نعم وكان له ألقاب عليه الصلاة والسلام منها أنه قلنا أنه عليه الصلاة والسلام الصادق والأمين ونبي الرحمة. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам лақап аттары болатын және солардың ішінде ас-садик яғни шыншыл ал-амин аманатшыл деген نبي الرحمة және ол мейірімділіктің пайғамбары خاتم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام пайғамбарлар мен елшілердің ең соңғысы мөрі خليل الله аллаһтың сүйіктісі له من الفضائل ما لا ما لغيره من الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام және оның бойындағы артықшылықтары игіліктері басқа ешбір пайғамбарлардың және елшілердің бойындағыдай жиналмаған. ومع هذا كان متواضعا عليه الصلاة والسلام. Және соған қоса сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өте кішіпейіл болатын, қарапайым болатын.